Ақтөбелік оқушылар қайта медициналық бетперде тағуға мәжбір. Өйткені өңірде тұмау өршіп тұр. Осыған байланысты аймақтың бас санитар дәрігері білім ошақтары мен көпшілік орындарда бетперде тағуға қатысты қаулы қабылдады. Тұмау жұқтырғандардың дені жүкті келіншектер мен балалар екен. Жаңалға қаш толықтырсын. Былтырдан бері медициналық бетперден тастап, еркін тыныстап жүрген ақтөбелік оқушылар қайта тұмшалануға мәжбүр. Мектеп башыларына санитар дәрігерлер осы санитарлық талапты енгізу туралы ұсыныстарын жолдапты. Онда ең алдымен медициналық маска тағу жайы айтылған. Дегенмен былтырғыда ешкімді мәжбүрлей алмайды. Ковидтан қорқып қалған жұрт баласының қауіпсіздігіне байланысты қаулыны қалтқысыз орындап та жатыр. Мектебімізде СС мамандарының ұсынысы бойынша барлық оқушылар және мұғалімдер маска режимге көшуде қолға алуда. Себебі оқушылардың арасында бізде 10 шақты бала қазір үйде ем алуда. Бұл жағдай енді оқушылардың арасында, жұмның арасында ары қарай жұқпалы түрлі аурулардың таралмауына жол бермеу. Өңірде тұмау тегендердің дені жүкті келіншектер мен балалар. Бұл дерттің коронавирусқа еш қатысы жоқ, бірақ сақтану жолы бір. Бұл қаулы бойынша біз оқу білім беру мекемелерінде негізгі ұсыныстарымыз ол жаңа мектепке келген балаларды келмей қалған балалардың себептерін мониторинг жасау және санитарлық дезинфекциялық режимді сақтау және де ұсынамыз маска киюді. Тұмаудан бөлек жедел респираторлы вирусты жұқтырғандар да жетерлік. Дәл осы айда осы дертті жұқтырған 131 жүкті келіншекті дәрігерлер есепке алыпты. Олардың 30 шақтысы ауруханада жатыр, ал 500-дей бала үйден ем алуда. Осы жұқпалы дерттің тез таралуына ауа райының құбылып тұрғаны себеп, дейді мамандар. Жаңалық Ахаш, Мейрамбек Симанов, КТК, Ақтөбеден.